Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтө күннен күнді көрәтшілер, әхеге сақатлын таптыбын ден, түрәбіт төрт тылбытын сәңәрен өретен бағалақтырған Аллах беріні көрәуіт. Бүгінгі беріні ұтым Нитатчы Нюргуяна. И сегодня мы будем учить цвета на якутском языке. Ол күрдік бігеге бүгін өңнер сақалы тылбастырын өретекпет. И в сегодняшней нашей передаче пришли учить якутский язык ученики 15-й школы 7 класса Аня и Женя. Ол күрдік бүгін сақатлын өреті бейеқа 15 нөмірдегі школа 8 класс өрнәтшілері Аня, онна Женя қалжытты кәлілер. Кейінлер бүгін бейгіні күтті сақатлын өретектірі. Онын күнді көрәтшілері хегемет оры тұран қалбаққа сақатлын бейгіні күтті тәңе өретінден ұңырауын. Үтө күнін оғылар? Үтө күнін. Сақатлын өретерге бәлемет то? Бәлемет. Бейге бастан тұғу өретері тебеті? Нор сағылы тұл бастырын өретепет. Самый сөп, береген бейге өңнер сақалы тұл бастырын өретекпет. Итак, начинаем знакомство с новыми словами. Қара, Қара, черный, маңан, маңнан, белый, таңас, таңас, одежда, кығыл, кығыл, красный, арағас, арағас, желтый, откёх, өткір, зеленый, қаллан кёх, қалан көх, голубой, синий, борон, борон, темно-серый, қара сарыл, қара сарыл, фиолетовый, кубарқай кығыл, кубархай кығыл, еще раз, кубарқай кығыл, кубархай кығыл, розовый, сырдык сарыл, сырдык сарыл, оранжевый, өхөк кығыл, үхік кығыл. бордовый. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Открываем тетради, взяли ручки и начинаем писать. Бүгін өрепіттілер бұтын өсі жүгайдік өйдір туыттан мен тылжытынген рубриканы көріғын. Қара, черный, маңан, белый, таңас, одежда, кығыл, красный, арағас, желтый, откёх, зеленый, қаллан кёх, голубой, синий, борон, темно-серый, қара сарыл, фиолетовый, кубарқай кығыл, розовый, сырдык сарыл, оранжевый, өхөк кығыл, бордовый. Ребята, раньше вы знали слова, которые мы сегодня учили? Да, знали. Например, хара, танас, кығыл. Конечно, знали. Например, халангех, манан, танас. А какой ваш любимый цвет? Мой любимый цвет – это зеленый. А мой любимый цвет – это голубой. Далее давайте посмотрим рубрику, где ребята используют в предложении имя прилагательное вместе с новыми словами. Салғы бүгін өрепіттілер бұд уанна дағағынат әтеге қайдақ сөпкі тұттулаларын келер рубрикаға көріғын. Сайына, бұ қайдақ аңнағы? Бұл кығылың. Онтан бұ қайдақ аңнақ папканы? Бұл папка откёқ ыңнақ. Молодец. Онтан бұ кенеге қайдақ аңнағы? Бұл кубархай кығылыңнақ кенеге. Самай сөп. Онтан бұ линейка қайдақ аңнағы? Бұл қараңнақ линейка. Сөп. Онтан бұ онюр қайдақ аңнағы? Бұл онюр сахарқай аңнақ. Самай сөп. Онтан бұ чарас кенеге қайдақ аңнағы? Бұл чарас кенеге сырдык сарыл аңнақ. Самай сөп, Сайына. Молодец. Ребята, используя эти слова, составьте, пожалуйста, предложение. Қарынан, сөмөлөтүнен, мысынынан, тыынан. Делаем.
Закончили? Да. Ага, начинай, Женя. Москваға самолетунен көтөбүт. Москваға самолетнен көтөбүт. Мгм. Дачаға машинанан барапыт. Дачаға машинанан барабыт. Самый сөп, молодец. Аня, Мин тынан устабын тахыржа харнан онюбут. первое предложение еще раз прочитай. Мин тынан устабын Мин тыынан устабын. Мгм. Второе предложение. тахыржа харнан онюбут. Тахача қарынан онюбут. Молодец, оғалар. Быт елері олыс үчугайдик толкуйдатыгыт. Имя прилагательное на якутский язык переводится как «дагагнат». К именам прилагательным относятся слова, которые, отвечая на вопрос «каннык», «какой», обозначают признак предметов и явлений. Аффикс «лах», «дах», «нах», «тах» может быть представлен к самым различным именным и глагольным основам, к существительному, прилагательному, числительному, местоимению и причастию. Слова с этим аффиксом преимущественно употребляются в значении имен прилагательных лишь тогда, когда они выражают понятие мыслимое как признак или свойство. Өйдек – умный, то есть обладающий умом. Кюстек – сильный, то есть обладающий силой. Далее давайте встретимся с нашей самой умницей Сандарой. Она нам покажет, как правильно в письменном виде переводятся мини-диалоги. Салғы бейгерелләр доғыр бұтын Сандарыны күтті көрсеуғын. Кені бүгін бейеға теттік кәпсетелері сұлыққа теген қайдақ тұл бастырға өретеға. Көріоғым Сандара қолбұқатын. Добрый день, дорогие телезрители! Сейчас давайте посмотрим, как правильно переводятся слова, которые мы сегодня учили. Саина, буханны көңүй? Саина, это какой цвет? Бух кыхылың. Это красный цвет. Антон бухайдахаңнях папканы? Какого цвета эта папка? Бу от кюхаңнях папка. Это папка зеленого цвета. Самый сөп. Антон, бұл книга хайдахаңнағы? Правильно, а эта книга какого цвета? Бұл книга кубархай кыхылыңнақ. Эта книга розового цвета. Молодец. Бұл хайдахаңнақ линейканы? Молодец. Линейка какого цвета? Бұл хараңнақ линейка. Это линейка черного цвета. Антон, бұл хайдахаңнақ анюруй? Это игрушка какого цвета? Бонюр сахархаягнях. Это игрушка желтого цвета. Буча раз книга хайдахангнягы. Это тонкая книга какого цвета? Сырдык сарыл ыңнях. Оранжевого цвета. Самой сеп Саина. Правильно, Саина. Итак, мы узнали, как правильно переводить слова на тему «Цвета радуги». До скорой встречи! Оғылар, Сандара бұтығыр мақтаны қайын кенеру бейеға бәйтін білейтін күттөлістер. Сандаро, енекетін дағаны бейеға күнді алжыт болар денің ғырабыд. Оғылар, білеген бейеге өңнөрі сақалы бұхарарға өрінек бет. Тейін әрі? Бұ қанны көңі? Арағас. Арағас жолтый, самый сөп. Антон, бұ қанны көңі? Кыгыл. Кыгыл, самый сөп, красный. Сөп. Антон, бұ қанны көңі? Откёх. Откёх, зеленый. Антон, бұ? Халанкёх Қаллан кёх, молодецтар, голубой, синий. Антон, бұ қанны көңі? Манан. Маңан, самый сөп, белый. Молодецтар оғалар, бүгінгі урокка өңнөрі сақалы бұхарарға өреннегет. Балғам талақты көөнергет тута көстер. Манан бүгінгі берейбет түміктенер, бүгін бейге туы көпсетті бітей оғалар. Бүгін бейге өнеру сақылы өтірге рөні бит. Самый сөп, бүгін бейге өңнөрі сақалы өтірге онна бұхарарға өренне бит. Онна туғы өретті біті? дагы ата хатылаты бит.
Самый сөп, онна дағағынаты қатылатыбыт. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы узнали, как на якутский язык переводится «цвета радуги». Сахатлын таптан, үйретен кәрәхсен, кені барға байын, қарыстан. Любите якутский язык и приумножайте его богатство. Анығызки береге көрсеу қадері.